وَتُظْهِرُ لِكُلِّ فَضَائِحُهُمْ. Әр адамның позоры шығады сол кезде дейді. Әр адамның позоры шығады дейді сол кезде. Мойындамаған адамдардың Алла Тағала позорын шығарып жібереді сол кезде. Природно бүкіл адамдардың көзінше, mahшарда жиналып тұрған бүкіл адамзаттың көзінше Алла Тағала ол адамның кім екенін көрсетіп қояды да былай шыққан кезде. Әр адамның істеген ұятты тірлігі шығады сол кезде. Әр адамның істеген. وَتَقُمُ عَلَيْهِمُ الْحُجَّةُ. Сол кезде оларға қарсы құжат тұрылады. Қалай еді? Аллаху алам қалай құжат тұрылады. Алла Тағала адамдарды алып келеді, пайғамбарын алып келеді, басқа пайғамбарларды алып келеді. Мен жаңағындай телевизорды қосып қойып, қазір мысалға да екі періште жазып жатқандай запись жүріп жатыр да бүйтіп. Не істеп жатқаныңа байланысты. Как будто алып жаңағы сенің не істеген нәрсеңнің алып флешкасын бүйтіп сақ болған кезде тық атып шығады да сені ох деп. Немесе жаңағындай сен ешкімге істеп көрсетпеген амалдарыңда тұрады. Ұмытып кеткен жақсылықтарың тұрады да. Әрқайсысына құжат көреді. Ла ябқалахум узру мин мухаджати. Ешкімде ешқандай үзір болмайды ол күні. Өйткені Аллах субханаху ва тағала болды шешеді ол кезде. Я Аллах, мен бүйтіп едім ғой, сен ешқандай әңгімең ол жерде қабыл етілмейді. Мен мынандай едім ғой деген ол жерде жүрмейді, құтылып кете алмайсың сен. Өйткені болды ақырғы сәт сол да. Сол себепті Алла Тағала Құранда не деді? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Кім шаңның тозаңында жақсылық жасаса, оны көреді, кім шаңның тозаңында жамандық жасаса, оны көреді деп айтқан болатын. Осы аятты келтіріп қойыпты Аллама Тахир әл-Джазаири.